Қала дағы көрініс. Бауыржан, Ерболан, Жанат демалыстарын ғаламтормен өткізуде. Мне скучно стало. Давайте поиграем в Free Fire. Біз уже ойнап отырмыз. Сен тоже қосады. Окей, let's go. Балалар, келіңдер, жүрек жалғап алыңдар. Қарындарың ашқан шығар. Сейчас, секунду, поиграем. Арада 30 минут өтті. Таң атты, күн батты. Жанат, Бауыржан, Ерболан үшеуінің уақыты осылай ғаламтормен өтті. Жазғы демалыстың бір аптасын осылай тек ғаламтормен өткізді. Ата-аналары бұл жағдайды көріп, бір амал қолдану керек деп шешті. Жанаттың анасы Бауыржан мен Ерболанның ата-анасымен ақылдасып ауылға жіберейік деп келісті. Келесі күні Жанаттың әкесі Жанат, Бауыржан, Ерболанды алып Жанаттың атасының үйіне жолға шықты. Жол бойы үшеуі телефоннан көз алмады. Жарты жолға келгенде желі ұстамай үшеуі ашуға қойды. Той, только хотел убить противника. Сендерде интернет ұстап тұр ма? Жоқ, нәбір, неге естемей жатыр? Эй, айтпақшы, біз қайда бара жатырмыз? Райымбек ауылға бара жатыр. Сендер Райымбек батырдың кім екенін білесіңдер ме? Жоқ. А кто это? Жол бойы Жанаттың әкесі Райымбек батырдың тарихын айтып барады. Осылай батырлардың тарихын тыңдап отырып, ауылға қалай жеткендерін байқамай қалды. Ауылдан атасы күтіп алды. Жанаттың әкесі ата жүзімен амандасып жатқанда, үшеу үлкен кісілермен амандаспай тұрып, Сет ұстамай жатыр ғой. Үйде Wi-Fi бар ма, ата? атасы балалар амандаспағандықтан оларға басқа амал қолдануды шешті. Анау таудың басында жалғыз ағаш бар. Сол ағаштың басына мінсеңдер жел ұстайды. Атаға сеніп қалып, үшеуі тауға қарай Wi-Fi деп айқайлап жүгірді. Тауға бара жатқан жолда қой бағып бір жағына асық ойнап жүрген балаларды көреді. Олардың аттары Мағжан, Нұрдәулет, Ералы. Үшеуі балаларға келіп былай дейді. Где можно найти Wi-Fi? Мағжан, Нұрдәулет, Ералы үшеуі аң-таң болып, Қазақша сөйлесеңдерші, қазақ емессіңдер ме? Wi-Fi-ді қай жерде сатуға болады? Нұрдәулет, Мағжан, Ералы ақылдасып, оларға былай айтады. Анау қойларды судың қасына айдасаңдар, сол жерде Wi-Fi ұстайды. Сөйтіп олар қойды су жағасына айдап апарады. Wi-Fi жоқ қой. Сонда Ералы тұрып, Бізді асық ойнаудан ұтсаңдар, қай жерде Wi-Fi ұстайтынын айтамыз. Біз асық ойнап білмейміз ғой. Біз үйретеміз ғой. келесі күні ауылдың балалары қаланың балаларына асық ойнауды үйрете бастайды. Ең алдымен қазандық ойынын үйретеді. Ойнап жатқанда Бауыржан былай дейді. Түф, я ұстал, қазір негізі үйде отырып Free Fire ойнап жататын кез ғой. Сол ғой, КБ-дан мастерге жетейін деп қалып едім. Free Fire деген не? Free Fire не екенін білмейсіңдер ма? Откуда они могут знать? Даже сети нет. Сендер бұл асықтың қалай шыққанын білесіңдер ме өзі? Жоқ, білмейміз. Асық төрт түрік момын қоңырыңдар тілесеңде болатын қызметі аса күрделі буынға біткен сымырсүйек. Қой, ешкі, сиыр, түйе асығы үлкен кішілігіне қарамастан бір пішіндес келеді. Осылай Бауыржан, Жанат, Ерболан жазғы демалыстарын ауылда өткізіп, өзіміздің салт дәстүрлерімізбен, ұлттық ойындарымызбен танысып үйреніп шықты. Біз болашақ жастар қазіргі заманауи жаһандану қоғамында ұлттық құндылықтарымызды назардан тыс қалдырмай, бойымызға тартып насихаттауға тиіспіз.